Сәлеметсіздер ме? Мен бұл видеоны жалпы YouTube-тан баяғыда қарағанмын. Бірақ мақаланы оқығаннан кейін неге видео шығармасқа дедім. Алланың сыйы, Алланың бізге күн сайын беретін күн өсіп қалса не болады? Плюс пен минусын осы видеода айтып кетейік. Егер де күн өсіп қалса, онда спутниктерді қарай алмайды, себебі қап-қараңғы болады. Осы күннің арқасында көріп жатыр ғалымдар. Спутникті жерде мәңгілік түн болады. Күннің бірінші өшкенін космонавтар байқайды, білесіздер. Небәрі 3-4 адам өзінің жұмысын орындап жатыр. Тіпті сайт бар, космонавтта неше адам жүрген. Жерде барлық уақыт бірдей болады. Мысалы, білесіздер, Алматы Москвадан 3 сағат алда жүр, ал Атырау керісінше 1 сағат артта жүр Алматыдан. Ал Америкада мүлдем түн болып атады, егер бізде жарық болса. Спутниктер өз жұмыстарын жақсы жұмыс жасап бастайды. Яғни интернет айтқанда ұшады. Себебі күн спутниктерге кедергі жасайды деген ана күннің жарығымен. Бұл енді былай шамалап плюстері, енді минустары өте көп. Күн өшкеннен кейін бірнеше ай бойы температура минус 20 болады. Бір жылдан минус 80 болады. Білесіздер ме қандай екенін? Минус 80. 200 жылдан кейін минус 240-ға дейін барады. Содан кейін 240-тан ары қарай көтерілмейді. Жерде гравитация болады. Жоқ, біз кәдімгі ұшып жүрмейміз космонавтика сияқты. Жердің өзі өз орбитасынан кетіп қалады. Себебі ол күннің арқасында тұр өз орбитасында. Былай айтқанда жер ұшып жүреді ғой. Пока біреумен соғыспағанша, метеоритпен немесе басқа планета гравитациямен өзіне тартып алмағанша. Адамдар не істейді? Адамдар басқа планетаға барады. Смысл жоқ, себебі күн жоқ қой. Ядро. Ядро деген күннің градусымен бірдей. Адамдар жер қазып бастайды километрден километр. Соның астында үй ішіп құрады, соның ішінде өмір сүреді. Білесіздер, күн болғасын өсімдіктерде өседі. Күн болмаса фотосинтез болмайды, өсімдіктер жойылады. Өсімдік жойылғаннан кейін көптеген жануарлар бірінен соң бірі өледі. Білесіздер, цепочка. Бұғы шөп жесе, арыстан ет жейді. Ал жалпы күннің жойылуы ол нереалды нәрсе. Әрине бәрі Алланың қалауымен. Ғалымдар 5 миллиард жылдан кейін 5 миллиард күн жерді өзіне тартып алады, жоқ қылдырып жібереді жерді. Ғалымдар солай болжап отыр. Бәрі Алланың қалауымен. Біліп жүрегімізге жазамыз, лайкты басамыз.